Біздің видеомыздың аты Blackpink. И бұл жерде төрт қыз өздерінің хаусы болады. Иә, хауста енді қазақша болады бұл кино. Негізінде Blackpink шынымен де қазақшасы бар, соны көріп алыңыздар. А бұл мен енді Айтокамен түсінбеймін. Мен сіздерге атын жазып кететін боламын. Бұл Тока Боканың Blackpink хаусы. Иә, және де бұл Токаны бірінші бөлім менде салады, екінші бөлімін қайғы жүктейтінін сіздерге айтып кетемін. Иә. Бізде аттан таныстырып кетейік. Бұл бізде Дюсу. Бұл бізде болса, бұл бізде болады. Екеуі бірге ұйықтайды. Біз Бұл бізде Лиса. Лисаның өзінің шашына арнайы қылып істедік. А бұл Жусу. Кішкене мына жерде өзгеріс кеткен. Шаш қоңыр Иә, болу бұл керек, негізінде бірақ та қара болып кітабы кеткен. Біз атын шатастырып алдық. Бұның аты Джинни болады. Иә. Ким Джинни, білесіздер. Лиса Мадонова, анау білесіздер. Біз кейбір кезде шатасып кетеміз, сол кезде кешіріңіздер. Иә, біздің сериалымыз басталды. Вроде тұрсай, не отырсың? Ту, Ей, бүгін біздің концертіміз бар ғой. Ту, әрдайым концерт, сол бір концерт. Енді не бітпейді істейміз, екен. Атақты болған соң әрдайым концерт болады. Ну ладно, біз кешкі жақын деген іздемейміз ғой кешке дейін. Себебі біздің талай нәрсеміз бар, иә. Иә. Еще қазір, мысалы, біздің туған жеріміз Оңтүстік Корея ғой. Ну енді дайындалып үлгермейміз ғой, уже келесі концерт бар, содан кейін тіпті билерімізді өзгертіп үйренбей. Иә, бізде ана бар еді, «Хайвай да да» деген биді, соны біз үйрене алмай қойдық қой. Иә, соны әрең пәрең еткізіп үйрендік қой. Иә, сосын Ютубқа мен салған едім ғой сол видеоны, неше көп просмотр болды, көрдің ба? Иә, көрдім, ана оятайықшы. Иә, екеуі де мамбас екен да таза. Лиса Мандова, Джинни Ким, Ким Джинни, тыңдар. То не болып қалды? Не болды дегендерің несі? Ой, не болды дегендерің несі? Иә, бүгін концерт болады екен. Осы не концерт бітпейді? Күн сайын біз қоя береді екенбіз, біз атақты болсын не қоя береміз ба? Бізді өлгенше істейтін шығар осы бар. Қой. Иә, мен соны айттым, өзім де соны айттым. Бүгін демалайықшы тіпті. Хотя бы. Мысалы, білесің, мені, мысалы, ТикТок, сенде, мысалы, ТикТок андай алған жоқ қой, иә? Иә. Мен, мысалы, ТикТокта атақты болыптым, иә? Енді мен айтып көремін, может, бүгін демалыс аламыз деп. Иә, сөйтіп істеңдерші, қыздар, біз Иә. уже демалуымыз керек, шаршап кеттік. Еще бізде бір, мысалы, біз өзіміз, мысалы, би құраймыз ғой, иә? Бүгін давайте өзіміз бір би құрайық. Әдемі болып. Просто не күшті сезімде боласың да. Ту, Жусын, өзің құрсаң құра берші, біз бүгін демалайықшы, пожалуйста. Өзі қойшы. Парк өзі қойшы. Не қойшы, біз әрдайым 3 күнде үш рет демалмаймыз, үш рет концерт қоямыз. Енді не істеймін? Мен үйім концертке бара салмаған. Маған не дейсің? Қыздар, мен, короче, ұйықтаймын. Екеуің де маған басыңдар таза. Өзің, просто сен концерт қоя бересің. Бір рет, тым болмаса демалсаң болады ғой. Анаудың несіне билей алмай қалдық, иә? Ай, ну ладно. Ну қойшы. Осы аналардың күніне қарап жүреміз ғой күн сайын, иә? Так, мен де демалып тұрайыншы кішкене болсын. Білесің ба, екеуміз ғана үлкенбіз, барлығы ұйықтап қалады. Бір рет айтсам болды, ұйықтап қала береді екен осы бар. Өзім тамақ істеп, кайфтанып жеп алайын. О, холодильникте не бар екен? Бұл қыздарға қалмай өзім жеп алайыншы тұрып. Тамағы дәмді екен. Так, өзге тамақ істесайын, өз үй жанына каша істеймін өзіме. Апасы өзі де қанық жатыр. Той. Өзі тапшы тамақ. Ну ладно. Ана қыздар енді өзі дайындалсын, по-любому. Ол қыздар бізге күн сайын қарсы шығады ғой. Жарайды, Иә. мен қолым жуып алайын, тым болмаса хотя бы. Ана жаққа жуып алса, ана жақта бар ғой. Мына жерде ерініп тұрмын мен өзім. Мында да жуатын жер бар ғой. Иә. Апақшы күн сайын ана екеуін күнінде қарап жүрміз ғой. Білесің ба? Бәрібір емес пе, біз оларды топқа алдық қой. Үйренсе бересің солай. Жоқ, негізінде, мысалы, екеуміз ғой топта шыққан, иә? Иә. Сонда екеуміз үлкенбіз. Неге күн сайын біз олардың айтқанын істейміз? Білмеймін. Ну, Давай біз екеуміз бір жерге қыдыруға шығайық. Иә, ол екеуі азаннан кешке дейін ұйықтай береді екен. Ну, тогда бүгін уже екеуміз бір аэропортқа түсек па, сол жерге барайық. Мен негізінде ше бір өзім білмеймін, бассейнге барып келейік та, неге жүрмейміз? Ну, давай. Бірақ бассейнде тек қана екеуміз барайық, тағы да біз атақты екенімізді біліп, бізге жабысып кетеді. Ну, я атақты болсам, барлығын саған жасай береді. Сондықтан мен қазір онда арнайы заказ беріп қояйын. М. Так, қазір бүгін бізге демалыс деп жазып жіберейін ана адамға. Так, қандай бассейнге барайық? Онан бассейн Любой. күшті екен, қарашы. Нормально, күшті. Иә. Сен несе бізге тек қана екі адам, екі адамбыз да, біз тек қана екі адам, сол екеуміз ғана боламыз, басқа адам барлығын жауып тастаңызшы, пожалуйста. Аха, сағат нешеде? Сағат не 4-те келемін дейді. Ну ладно. Келе береміз 4-тен ғой. Аман, себебі қазір күн ысып тұр. Сосын бетімізге маска жоға барайық, маска тағып алайықшы, әйтпесе енді адамдар бізге жабысып кетеді. Ну, я бұмен согласна. Иә, маска просто бізге көбінесе маскамен жабысады ғой енді. Так, кашамды жеп алайын, ойбай. Так, енді согымды ішіп алайын. Сен согыңды ішіп алсай. Жоқ, су іше саламын просто так. Тоже не, мен тоже не хочу. Ана согыңды іше салшы. Ну, так. И төге сал. Так, мына жуа салайық. Ыдысты жуып қой. Так, согымды ішіп алайын. Өзі ашасыз. Жарайды. Мен просто қазір не дам, ал өзім не дам енді. Іштан істей берейін, иә, 3-ке дейін әдемі қылып. Иә. Хоп, оппам. Так, қашымды үтіктейін. О, жақсылап. Мен онда душ қабылдап бара алмадым, себебі шашым май болып тұр. Барсам бар. Мен күте тұрасың ғой. Ну, ладно. Мүмкін мына жақтан телефон күте тұрасың? Ну, жарайды. Так. Ана жерде халат әперіп жүрші. Қазір. Кез. Ана жақта тұр ғой. На. Рахмет. Так, енді жуынып алайық. Так, душ қабылдап алайыншы, жаман тердеп жатырмын ше. Ай, тереген май. Күн сайын біздің барлық шампундарымыз бар. Шампунь, шампунь деп ше. Кәдімгі шампунь емес па? Так, бүгін шу шаштаразға барып келу керек еді шығар. Прическаны ауыстыру керек еді. Шашыңды боятасың ба өзі? Иә, шашымды боятайын Ақ деген. түске ма? Иә. Иә, сен шашың әппесе не дем? Фиолетовый өз беті жастаған жоқ, иә? Білмеймін, өзіме ұнап тұрған жоқ. Иә, менің шашымды қазір боятамын бір түске. Короче, ол жерде көремін өзім маған цветке. Да, мен де көре жатамын. Себебі өзім маған енді фиолетовый түс ұнап отқан жоқ та мында. Мен шаштарға жаза берейін. Так. Маған жазып қойшы. Иә. Алло. Сәлеметсіз. Бүгін шаштаразға барайық па дегенбіз. Бүгін қай уақытта бос сатуға болады? Иә. Аха, жарайды, кете барамыз. Так. Так. Не дейді? Ой, келе берсін дейді. Иә, Любой иә, уақытта. 4-ке дейін босақ қой. Иә? Иә. Мен онда қалаға киетін киімді киіп алайын. Так, не кисем болады осындай, иә. Енді атақты болған соң енді ішім ауыса ма білмеймін, өзіме. Ну, мен мына көйлекті кие саламын. Саған жарасады менде. Негізінде ше, біз мысалы ашық киімді жақсы көреміз ғой. Иә. Просто енді ашық болсын оның бәрі негізінде. Ну, бара берейік. Так, есіктің кілтін алып алайын. Так, қайсысын алсам? Қайсысын алсам болады? Мына этаж. Кеттік. Кеттік. Ана қыз ұйықтай берме ма? Ну, ұйықтай берсін, бізге бәрібір Иә. емес. Сол ғой, біздің кінәміз емес қой. Есік тоқтап, пш түсе кеттік. Кеттік. Намаз ба, сіздер кімсіздер? Мен сізге хабарластым ғой. Иә, менің атым бұл маған жүз мен жүз атым Жүсекем, а бұның аты Өзі Пак. Сіздер, мен сіздерге тіркелдім ғой. Құтты болсын. Кешіріңіздер. Құтты болсын. Біз бара берейік. Шашымды, эх, ана жерде қалып кетер, жаман біздің. Біз шашын боясайық та, әдемі жас болса. Жарайды. Шашымызды бояймыз. Аха. Сізге ақ тартып түс керек па? Маған ақ. Мынау ма? Иә. Мен бірінші өзіме істеп көрсетейін. Ой, мынау бір ақтық істей салыңызшы. Уақытым жоқ. Жарайды. Мынау ше? Маған ақ түс дедім. Жарайды. Мынау ше? Иә. Менің, маған менің өзім любим так. Маған қандай түс? Қалай әдемі жас? Не очень, а? Мен сосын чуть көкке боятамын. Қалай? Әдемі болып тұр ма? Иә. Не очень болып тұр енді. Ой, ең әдемі болып М, кетті енді. Мен сізге тіркелдім ғой. Ой, не болыпты? Болды, бан, бізге жабыспаңыз айтып қой. Не, біз болды. Ақшамыз же. Мен Ақшамыз. сізге тіркелдім ғой. Ой, не болыпты? Міне ақша. Номеріңізді. Вот. Все. Сосын видео сәлем ұстап, короче, менде бүгін болды, пактың нөмірі бар. Мен қазір сізді вообще полицияға бере саламын. Кешіріңіз. Кеттік. Кейін алайық. Біз ғана даже бастықтар жоқ қой. Ойбай, бісміллә. Мен айтып қояйын, өзіме ұнаған киімді алып кетемін да кетемін. Осыны. Нормально. Саған ма? Ой. Полиция. Үйте барып екен, иә? Ой, жоқ. Маған ұнамады, мыналар. Кеттік. Телефон тастап кет, тастап кетпейміз ба? Не, қойып кет. Есікті жауып кет. Есікті жауып кет. Кеттік. Кеттік. Шашымызды бояуымызды біз. Вот это. Ұнамайды. Не болды? Вот. Мына жағыңдасың ба? Күнге күйесің ғой. Я хочу осындай как ыстықтап білмеймін, жаман. Музыканы ашты. Ауысты. Нормально. Верно, что там просто очень нормально екен. Қойшы. Я күшті екен. Жоқ, мен ыстықты ұнатпаймын. Бұл ыстық емес, наоборот, салқын. Мен кетіп мына жақта істеймін, өзім жатады. Мен де отыра тұрамын. Күшті екен яқ. Так, мен кетіп мына киейін. Иә. Күшті екен. Мен ойыншық кәдімгідей. Әтпесе мына жақта не очень болады. Күшті екен. Бірақ мынау қатты салқын емес қой. Мүмкін басқа жерге бара саламыз. Давай. Бірақ басқа жерге барсақ, ол жерде адамдар біз заказ бермегенбіз. Иә, мен потому что барлығы бізді сынап кетеді. Даже бізге сынады ғой барлығы. Ай, бақыттан басым айналып отырмын ғой. Какие опять жешь? Спасибо. Ой, ыстық маған. Екі молодец деп қойдым өзіме. Ыстық. О, салқын болды. Мә, тоңып кеттім, кетті ғой. Не отырмыз біз вообще? Давайте қыздар, не біз мысалы қыздарымыз емес пе, иә? Очки ді ала салсай өзіңе, мәңгі. Жоқ. Мынандай ала салайық, қыздарға тағы қан от қан шығар үйде. Әлі оянбай. Иә? Иә. Мә, қараңғы ғой. Мә, телефоным. Так, мынау. Аласың ба, ит? Жоқ, етті басқа жерден ала саламын. Мен тоже, но еттен аламын. Бірінші бөлім аяқталды, екінші бөлімін мен кімнен болатынын сіздерге айтып кететін боламын.